Германияда қаптама жасау үшін қолданылатын қағаздың шыны мен темірдің 85% қайта өңделеді. Жаңа технологияларға қарамастан пластикалық қалдықтар сирек жойылады. Алмания елі де пластиктің кісі басына шаққандағы көлемі бойынша көш басында келеді. Осы мәселемен күрес қалай жүріп жатыр, тілші сараптамасы. Германия тұрғындарының тұрмыстық қалдықты сұрыптап жүргеніне шамамен жарты ғасыр толды. Әр неміс жанұясы бұған асқан ұқыптылықпен қарайды. Сондықтан үйлерінде біреміз бірден 8 қоқыс жәшігі болуы мүмкін. Қағаз бен органикалық заттар оңайлықпен қайта өңделсе, пластикалық қалдықтардың 36% жойылады. Пластиктердің бір бөлігі химиялық жолмен жойылса, қалған бөлігі цемент өндіру зауыттарында жанармай ретінде газдың орнына қолданылады. Сондай ақ миллион тоннадан астамын Германия шетелдерге экспорттайды. Әсіресе Үндістан, Малайзия мен Индонезия елдеріне. Алмания елінде бір тонна қоқысты зауытқа жеткізу құны 150 евроға тең. Осыған байланысты жергілікті фирмалар үшін қалдықтарда шалғай болса да, Азия елдеріне тасымалдау арзанға шығады. Тіпті үстінен пайда көретіндері де бар. Артынша азиялық елдер сапалы пластиктерді үстеме бағамен сатады. Алайда экологтар мұнан қауіптеніп отыр. Олардың айтуынша, Малайзияда қоқысты қайта өңдейтін сала әлі толық дами қоймаған. Сәйкесінше, артық қоқыс тынық мұхитын ластайды. Пластик қоршаған ортаға түспеу керек десек те, жағдайды өзгерту қиын. Бұл үлкен мәселе. Өйткені аталған материал түрі бірнеше жүздеген жыл бойы шірімейді де, ыдырамайды да. Ал айналаға микропластик таралса, оны бөліп алу тіптен күрделі нәрсе. Неге десеңіз, тұрмыстық қалдық адамдар мен жануарлардың ағзасына түседі. Бірақ біз әзірше оның тіршілік иесі денсаулығына қалай әсер ететінін толық білмейміз. Статистикаға сәйкес, бір жылда Еуродағы азаматына 31 келі пластик қоқысынан келеді екен. Германиядағы көрсеткіш бұдан да жоғары. 37 келіден асады. Қарапайым халық өндіруші компанияларға қарамастан, тұрмыста пластикті қолданудан мейлінше бас тартып жатыр. Мәселен, Мюнхендік кәсіпкер Крисси Трауп өз дүкенінде нан мен ірімшік сынды азық-түлікті қаптамасыз сатады. Қала тұрғындары мұнда тек өз қорабымен не дорбасымен келеді. Осылайша сатушы мен сатып алушы арасында пластик өнімдер қолданылмайды. Пластик өндірісі үшін бірнеше ресурс қолданылады, ал әлемдегі ресурс қоры шектеулі екен бәріміз білеміз. Жер ғаламшарын кейінгі ұрпаққа қаз қалпында аманаттау үшін күнделікті үй шаруасына асқан жауапкершілікпен, үнемшілдікпен қарау керек. Өйткені пластик біздің денсаулығымыз үшін қауіпті. Дүкендердегі стандарттық қаптамалары бар өнім сатып алмау қажет. Осыған байланысты халыққа өз ыдыстарымен келуді ұсынамыз. Бұл өте қолайлы. Екі жылдан бері Германияның дәмханалары мен кофеханаларында түтікшесі бар ыдыстар толық жойылуы мүмкін. Өйткені Еуроодақта пластикалық ыдыстарды қолдануға тыйым салу туралы заң қабылданды. Осы себепті одаққа мүше елдер баламалы шыны ойлап шығаруы керек. Мәселен, Германияда өздігінен ырайтын биопластикті қолдану туралы ұсынып жатырмын. Қанат Базылхан, Шолпан Найманбаева, Милослав Лавриновский, Германия, хабар 24.